Ассалаумағалейкум, құрметті әлеуметтік желі қолданушылары. Қазір шұғыл түрде сіздердің алдарыңызға шығып жатырмыз. Оңтүстік Кореяның Киме қаласында 1982 жылғы қазақстандық азаматша қайтыс болды. Ол Оңтүстік Кореяға 2017 жылы келіп, кәріс азаматымен отбасын құрған. Кәріс азаматымен заңды түрде некеде, орталарында бала жоқ, F6 визасы болған. Полицияның берген ақпараттары бойынша отандасымыз үйіне жақын жерде орналасқан саябақта 25 мамыр күні сағат 3 шамасында өз-өзіне қол салып, яғни асылып қалған. Марқұмның денесін сол жерде жүрген жергілікті кәріс азаматы таңғы сағат 5 шамасында көріп қалып, құзырлы органдарға, полицияға, құтқару қызметіне қоңырау шалған. Келіншектің денесінде ешқандай зорлық-зомбылық белгілері болмаған. Марқұм әйел мұсылман болған. Күйеуі оның мұсылман екендігін, мұсылмандарды жағуға болмайтындығын біле тұра оны кремация жасаған. Яғни отандасымызды жағып жіберген. Полиция бұл іс бойынша толық тергеу жұмыстарын аяқтады. Марқұмның топырағын елге жіберу бойынша барлық құжаттарды елшілік дайындап беруге дайын. Елшілік марқұм әйелдің күйеуіне бірнеше рет қоңырау шалып, оны шақырған. Ал кәріс болса марқұм әйелдің топырағын құшақтап, еш қайда бармай үйінде жатқан көрінеді. Марқұмның күйеуі осы апта соңына дейін егер өз еркімен елшілікке келіп, қайтыс болу туралы құжаттарын рәсімдемесе, оны топырағын елге жібермесе, оған мәжбүрлі түрде шақырту бойынша полиция арқылы хат жолданбақ. Құрметті отандастар, бұл ақпаратты біз не үшін беріп жатырмыз? Бүгін көптеген отандастарымыз бір видеоларды бізге сілтемесін жіберді. Яғни қазақстандық әйелді кәріс азаматы өлтіріп, оны жағып жіберді деген ақпаратты таратып жатыр. Құрметті отандастар, барлық бейне бақылау камералары ашылды. Тергеу толығымен аяқталды. Бұл іс Оңтүстік Корея елінде орналасқан Қазақстанның елшілік өкілдері, консулдың тікелей бақылауында. Ешқандай қылмыс болған емес. Бұл әйел өз-өзіне қол жұмсап қайтыс болған. Сондықтан әлеуметтік желілерде беріліп жатқан ақпараттарға, халықтың ортасында резонансы тудыратын жалған ақпараттарға сенбеуге шақырамыз. Және де кәрістің жігіттеріне қызығып жатқан қыз келіншектеріміз осы болған ақпараттардан өздеріңізге, осы болған оқиғадан өздеріңізге шамалы болса да ойланып сабақ алсаңыздар екен дейміз. Себебі, бұл ақпаратты біз қазір беріп жатырмыз, алайда келген біздегі фото, видеолар, әрине жүректі ауыртады. Біз оларды әлеуметтік желіде көрсете алмаймыз, полицияның рұқсат бермегендігі үшін. Құрметті қыз келіншектер, бүгін сіз кәріс жігітінің құшағына кіру үшін, заңды азаматша болу үшін, виза алу үшін барлық әрекеттерді жасап жатсыздар. Бүгін сіз оның құшағында жатсыз. Ертең сіз оған керек те болмай қаласыз. Оған бір дәлел, бір мысал, міне бүгінгі болған оқиға. Керек те еткен жоқ. Үйіндегілерге қоңырау шалып, қайтыс болды, денесін не істейін деп сұраған да емес. Барып кремация жасап жағып жіберген. Кішкентай ғана құтыға топырағын алып, енді оны құшақтап жатқан көрінеді. Бізге берген ақпараттар бойынша. Құрметті отандастар, құрметті қыз келіншектері, білеміз, кәріс жерінде заңды жүргілеріңіз келеді. Кішкентай ғана бір қағаз үшін. Алайда артымыздағы өміріміз, Қазақстанда күтіп отқан әке-шешеміз, жақындарымыз, бауырларымыз, олардың да тағдырын бір ойлайық. Қазір білеміз, бұл отбасыға, бұл отбасының туған туысқандарына бұл ақпаратты есту, әпшесінен, қызынан айырылып, оны өлі денесін көре алмай, оны тек қана топырағын көру оларға бұйырып тұрғанын, ол қаншалықты жан азабы екендігін біз түсінеміз. Алайда осындай қателіктерді жасамаңыздар деп сіздерге осы ақпаратты беріп жатырмыз. Сондықтан, құрметті отандастар, құрметті бауырлар, біз барлық адамға бірдей жанымыз ашиды. Бірдей қолдау көрсеткіміз келеді. Алайда кәріс жері тек қана рахаттанып теңіздің бойында жүру, рахаттанып суда шомылу, $2000-3000 ақша алу,
күнде лавашпен сәңгәп сәл жеуден, малдың етінен. Рахаттанып әлеуметтік желілерді әртүрлі Кореяның кереметтей етіп көрсететін жандарымыз көп. Алайда сіздер білмейтін телефонның арғы жағында болып жатқан дүниелерді біз көріп, біз біліп жатырмыз. Кореяның осындай минустары да бар. Ол минусты жасап жатқан біздің өзіміздің отандас бауырлар, мұсылмандар. Сондықтан осындай қателіктерге ұрынып қалмаңыздар. Артыңызда тұрған ұрпағыңызды да бір ойлап қойыңыз. Марқұмның жақындарына, туған туысқандарына, Оңтүстік Корея еліндегі барлық қазақстандықтардың атынан қайғыра көңіл айтамыз. Иманды болсын. Бұл іс бойынша Корея елінде орналасқан Қазақстанның елшілігі толық біледі, ақпараты бар, толық бақылауда болады. Сондықтан әртүрлі әлеуметтік желіде беріліп жатқан жалған ақпараттарға, қауесеттерге сенбеуге шақырамыз. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар.